Қымбатты достар, жаңа жыл құтты болсын. Биылғы жыл біз үшін бірліктен үміт оты жанған жыл болды. Азаматтық қоғам ел тарихында бірінші рет зор белсенділік көрсетті. Ай сайын ел ішінде митингтер, әртүрлі акциялар мен пикеттер жүріп жатты. Әр қалада өздерінің жаңа көшбасшылары пайда болды. Елдің өзгеріске бет алғанын бәріміз сезіндік. Ең бастысы, халық болып бас қосуға үйрендік. Бір идеяның астына жиналсақ, халықтың жойқын күш екенін түсіндік. Бостандық пен тәуелсіздік үшін күресте батылдық пен қайсарлық танытқан азаматтардың есімдерін ел таныды. Осындай азаматтар тұрғанда біздің елдің болашағы бар. Барлығымызға жақсылыққа толы, қуанышы мол, ұйымшылдық пен белсенділік танытатын жаңа жылды тілеймін. Сіздерге денсаулық пен аманшылық тілеймін. Алға Қазақстан! Дорогие друзья, поздравляю вас с новым 2020 годом. Уходящий год стал для нас годом единства и надежды. Впервые в истории Казахстана гражданское общество проявило масштабную активность. Практически каждый месяц в стране шли акции, митинги, пикеты. В каждом городе появились свои лидеры. Мы почувствовали, что страна изменилась. Главное в этом году мы стали народом, который научился объединяться. Мы увидели, какими сильными мы можем быть, когда объединены единой целью. Этот год принес нам новые имена, которые навсегда останутся в истории борьбы за свободный и независимый Казахстан. Поступки и мужество этих людей вызывают восхищение. Сейчас мы видим, что у нашей страны есть будущее. Я хочу пожелать нам всем доброго, радостного и активного Нового года. Здоровья и благополучия в Новом году вашим родным и близким. Алға Қазақстан!